Глава 12 чудовище, құбыжық. Демек, оборотень. Бернард у ішеді. Бернардты қазір у ішкіземіз. Бернард мына жерде орманның ішінде келе жатқан кезде алдынан Джульетта шығады. Екеуі махаббат болады. Содан кейін орманның ішінде, жоқ. Орманның ішінде тек Джульетта қалып қояды. Ай шығады, полнолуние. Бернард оборотеньге айналып кетеді. Оборотеньге айналғаннан кейін Бернард орманда тұрған Джульеттаны келіп атака жасайды. Значит, оборотень болып Джульеттаны жеп қояды. Джульеттаны жегеннен кейін қайтадан ай өзінің орнына келеді. Орнына келгеннен кейін Бернард терлеп тепшіп не болғанын түсінбеген Бернард мына жерде қайтадан адам кейпіне енеді. Орманға келсе, Джульеттаның еті ғана тұр. Ё-майо, біреген белінен жоғары қарай жоқ. Джульетта жоқ, ойлаш, белі ғана тұр. Нормальный қызбен кездесесің, бір момент есің жоғалтып аласың, қыздың белі тұр. Не ойлайсың? Содан кейін обязательно уышу керек дейді. Мына жерде кадр жетпейді. Ана алып тастайық. Так, Бернард, сен тұра бер. Мына жерде нападение жасайды. Былай қарай ысырамыз. Осыны көтере алмаған Бернард енді Джульеттаның жарты денесін көріп тұр ғой, барады да уышеді. Өз-өзін өлтіру керек. Өйткені оборотень бостандықта жүрмеу керек. Живой мертвец, тірі өлік. Домашний любимец оживает, чтобы отомстить. Мына жерде роман болады. Бернард шөптің ішінде не істеп жүрсің, шық бері қарай. Изабель мен Бернард махаббат болып тұрады. Соның ішінде күшігі көріп тұрады. Күшігі походу мына оборотень жігітімізге ғашық ау деймін, соған қарағанда. Роман болып тұрған жерде. Содан кейін қыздың басына апарып, Изабель табиғатпен тамсанып тұрған кезде, Изабель не істеп жүр? Джульетта қайда? Мына Бернард дейтін бабы неге екен таза. Артынан келеді, итер жібере ма десем, жоқ, итер жібермейді екен. Былайдан істеп көреміз. Екеуі махаббат болып жүреді. Джульетта көре алмайды екеуінің махаббатын. Содан кейін, Джульетта деп Изабель көре алмайды. Изабель келеді да итті итер жібергісі келеді. Бірақ итті итер жібермейді бұл екеуі. Екеуі бір-бірін жақсы көріп жүр ғой. Ит мына жерге тұрсын, Изабель екеуі махаббат болып жүрсін. Елен аварат. Міне осылай. Міне Изабель мен Бернард екеуі махаббат болып жүреді. Күшік оны көріп тұрады. Күшік қызғанғаннан Изабельді былай қарай шығарып алады да өзі Бернардпен ойнап махаббат болып жүрген кезде, білмеймін енді бұл қандай ауру екен, ит пен адамның арасындағы махаббат. Соны көре алмаған Изабель қырдың басына алып келеді да міне енді біздің итімізді итер жібереді. Итер жібермейді, көтінен бір теуіп жібереді екен. Көтінен бір теуіп қыздың басынан лақтырып жібереді, роман болып жүреді. Енді Бернард пен Изабель екеуі кайфтанып жүрген кезде Изабельге келеді да үреді. Не үшін үреді ол? Елес, не үшін керек бізге? Көтінен бір тепті, оживление болды. Может, Изабельге ұрсудың орнына Бернардқа ұрсатын шығар? Жоқ, қайтадан махаббат болып кетті ғана жер. Так, мынау екеуінің махаббат. Жақсы, мынаның бәрін алып тастайықшы бейт. Жаңа қыздың басынан теуіп жібереді, тіріледі. Қыздың басынан келіп. Мына королеваның елесі шошып жібергендей. Изабельді ит үріп шошып жібереді екен ғой. Иә, міне болды. Дракон. Чо там? Драконмен ойнаймыз ба не кәдімгідей? Маскарад, зал. Демек, королева тұрған кезде, мынаның ар жағынан көретін свидетельдің бізге цена шоқ екен мына жерде. Зал болады, залда королева өзімен өзі тұрған кезде, мына жерге барон келеді, драконның киімін киіп алады. Залға келіп, өзімен өзі тұрған королеваны барон қорқытады. Қорқытқаннан кейін барон өзінің киімін шеше ме екен, шешпей ме екен? Залға детектив келеді, және де барон екеуін шошып жібереді. Мына екеуін шошытады, содан кейін өзінің киімін қайтадан барон шешіп қояды. Залға келсе, жоқ, маскарадқа барады, детектив баронның қолының іздерін көреді. Давай битек. Ешқандай кадр өзгермесе, ысырамыз. Детектив өзінің лупасымен баронның қолының іздерін көреді. Залға келеді да, баронға айтады: "Сен крокодилсың" дейді. Мына жерде, может, детектив пен королеваны кездестіреміз. Міне. Өйткені королева айту керек болады детективке. Міне, мені осындай құбыжық қорқытты. Дракон келіп, өзінің киімдерін шешіп қояды, онан қолының ізін табады. И детектив келеді да баронды 50 жыл зынданға лақтырады. 150 дүре қосып береді еще артынан. Вампиризмнан емделу. Дракула бар бізде, бірген Мина, Джон, ема. Не болып кетті? Давай, қазір жаңа персонаждармен танысатын боламыз. Түн болады. Түннің ортасында Дракула. Көзі қызарып, айға қарап тұрған кезде Дракула мәйітіне барып жата қалады. Профессор? Мынау не профессор? Мина, Джон, не ағып жүрсіңдер бәрің? Джон түннен қорқады екен. Мина өзі, мынау профессор дейтін, уже отдельный персонаж мына жерде жоқ. Сразу профессорды қойдым ба, уже өзінің офисынан шығамыз. Қара, түн болады. Дракула.
міне бүйтеміз. Түн болады. Түн болған кезде вампир Дракула Джонды мойнынан тістеп қанын ішіп алады. Қан ішіп алғаннан кейін спокойно барады да. Енді уже ішіп болды ғой, өзінің табытына барып жата қалады. Табытына жатқаннан кейін түннің ортасында жаңа Джон тоже вампирге айналып кеткен сияқты, көзінің қызарғанына қарағанда. Мә шешесі. Джон Минаны тістеп алды. Мина тоже вампир болып кетті. Мына жерде профессор өзімен өзі отырған кезде Мина келеді. Профессордың қолында чеснок бар. Чеснокпен Минаны шошыта бастайды. Содан кейін не істейміз? Профессор Джон келеді. Джонды да шошытады. Профессор келеді. Дракула келеді. Оны да шошытады. Бір емдеп алмайсыңдар ма? Бір чеснокпен бәрін қорқыта бергенше. Мына жерде бәрін қылдық та уже. Вампиризмнен енді емдеу керек. Бірақ мына жерге тістемей тұрып профессорды қойсақ қалай болады? Былай қара. Мына жерде профессор бір нәрсе беріп отыр Минаға. Түн болады. Минаның қолында ағаш болады. Пашумайды, ағаш берді ғой, ағашты алшыш, міне Дракулаға қарсы дейді бол. Шешең артқа аяқ. Мина тау болады. Онда бетек. Түннің ортасы Дракула Джонды тістеп кетеді. Тістегеннен кейін мынау екеу вампир екеуін табытқа жатқыза салғанымыз қалай кетті? Джонды тістеп кетеді. Тістегеннен кейін Мина көреді мына жерде. Давай мынаны бетек, мынаның барлығын алып тастайық. Бәрін алып тастайық. Дұрыстап отырайық. Сосын мына қара, естілен вампиризмнен емдеп алу керек мына жерде. Так, қазір Дракуланы өзінің табытына жатқызамыз. Оны Мина келеді, көріп шошып кетеді. Түн болады, жақсы түн болсын. Түн болған кезде Джон қорқып жүрген кезде Дракула келіп оны тістеп алсын. Тістеп алған кезде Нина Дракуланы көреді, бірақ ояу кезін көрмейді. Күн жарық кезде барған болып тұр ғой сарайына. Содан кейін Нина келеді да профессордан көмек сұрайды. Көмек сұраған кезде профессор қолында міне мынандай ағаш беріп жібереді. Негізі вампирлер ағаштан өлмейді ғой. Күміс патрондармен күміс қылыш, күміс пышақ керек. Жүрегіне тыққан кезде өледі вампир. Как будто адам өлмейді сияқты. Дракуланың үйіне барады Нина. Уах, жүрегіне тыққан кезде Бэтмен аспанға ұшып кетеді. Мына қара. Жарғанат аспанға ұшып кетті. Яғни Дракуланың жаны шығып кетті. Одан кейін аламыз да түн болады. Түннің ортасында Джон. Джон. Міне қара. История қалай болды? Джон бәрі нормально болды. Дракуланың үйіне барады Нина. Содан кейін шошиды да. Бірақ шошып жолға профессорға баратқан кезде түн болады. Түннің ортасында Джон көшеде кетіп баратқан кезде Дракула оның қанын ішіп, оны да вампирге айналдырып жібереді. Профессорға барып сұрайды. Профессор өзінің жауабын береді. Қолына бір ағаш ұстатып жібереді. Нина келеді. Вампирдің үйіне күндіз келеді. Жақсы екен да, жетем дегенше күндіз болады. Жүрегіне тығады. Жүрегіне тыққаннан кейін жаны шығып аспанға ұшып кеткеннен кейін Джон өзінің нормальный адам кейпіне оралады. Профессор чудовище өлді. Орман болады. Күте тұр. Не істеп жүр? Орман болады. Орманда Бернард пен барон екеуі кездесіп қалады. Аспанда айт олады. Одан кейін Бернард қайтадан оборотенге айналып кетеді. Оборотенге айналғаннан кейін орманға келеді. Жоқ, маскарад барон барады, өзінің костюмын киіп алады. Орманда тағы да Бернард пен барон кездесіп қалады. Оборотен өшіп қалады, шәңкілдеп күшік құсап. Содан кейін профессорге барон келеді. Шешең артқа аяқ, әлі киімін шешпеген екен ғой мынау. Келеді да киімін шешеді. Киімін шешіп профессорға келеді. Ол мылтық береді. Мына кадр керек емес сияқты. Міне тағы. Өстек киімін киіп алды, оборотенді өшірді. Мен оборотен көрдім деп айтады профессорге. Орманға келеді. Орманда Бернард әлі оборотен болып жүрген кезде барон келіп күшікті атып түсіреді. Чотам. Базар жоқ. Әдемі, керемет, жақсы оқиға болды. 13-ші глава. Драма. Инклюзивность. Зеркало барлығын мақтауда. Яғни күндердің бір күні былай айтайын. Ерте заманда бір айна болады. Бұл айна бәрінің сұлулығын, бәрінің кереметтілігін айтады. Егерде ең сұлу болсаң әлемдегі, конечно. Егерде сұлу болмасаң, ол басқа біреуді көрсете салады. Сен оған жынданасың, самооценкаң түседі деген сияқты. Пышка болады. Пышка, сыска болады екен. Бірақ оны көре алмайды да, злюка. Пышканы лақтыр. Итер жүрмейсің ба не? Жаба. Бұл айна барлығын мақтау үшін істейміз. Жоқ. Міне злюка. Біз бұның жынына тиюіміз керек біз злюканың. Қырдың басына шығарады да, пышканы әдемі дейді. Әдемі деп айтқан кезде злюка көтер алмай қалады да, оны қырдың басынан итер жібереді. Қайтадан айнаға келеді. Айнаға келген кезде, енді сен әлемдегі точно ең әдемі гномсың дейді. Оны алады да, құрбақа келіп сұрайды. Құрбақаң настроениесі жоқ. Одан кейін қырдың басына барады да, құрбақа злюканы итер жібереді дейін десем. Міне, енді злюканың артынан елес келіп қорқытып жібереді. Содан кейін бұл жерде, бұл ертегінің бетінде персонаж қалмағаннан кейін тек құрбақа қалады. Құрбақаға лайк басады біздің айнамыз. Злюка убивает отца и женится на матери. Қалай мынау?
Злюка өзінің әкесін өлтіреді да анасына үйленеді. Ал саған ертегі керек болса. Біз өзіміздің ертегімізді шығаруымыз керек. Талап ол қашып кетеді. Бірақ ол да орыстың ертегісі. Алдар көсе туралы осындай бірдеңе шығару керек. Мына жерде мысалы отбасы болады. Мына жерде алдар көсе. Ол өзінің қатынымен бірдеңе дейді. Бай мен кедей деп па бірдеңе шығару керек. Мынау дейтін вообще оңай шығарылатын ойын негізі. Барлық қазақтардың ертегісін алып мына жерге жинасақ, әдемі ойын шығаруға болады. Злюка өзінің әкесін өлтіріп, мамасына үйленеді. Менің миыма әлі сыймай жатыр, қалай бұл? Жақсы свадьба болады. Злюка үйленбей күте тұр сен. Кроха мен папасы мен мамасына үйлендіреміз гномдардың. Содан кейін екеуі махаббат болып тұрған жерде мамасына келеді да, Пышкаға келеді да, Злюка айтады: мен сені жақсы көремін дейді. Сен қуасың ба, менің байым бар ғой өзі дейді. Бірақ мыналар әлі білмейтін сияқты өздерінің не болып жатқанын. Содан кейін қырдың басына шығарады да, Злюканың өзі жынданатын причинасы бар. Злюка келеді да, Кроханы қырдың басынан лақтырып жібереді. Қайтадан үйленеді. Енді Кроха өлгеннен кейін Кроханың орны босайды. Екеуі махаббат болып үйленеді. Злюка мен Пышка өздерінің үйіне қайтады. Сен күте тұр, мында Пышка айтады: мен сенің анаңмын дейді. Сол кезде Злюка түсінбей қалады. Қырдың басына шығады да өзі секіріп кетеді мына жерден. Пышка мен Злюка. Бізде уже бұл сцена қайталанды ғой. Біз уже семьямыз ғой, біз семьяда тұрық қой уже. Махаббат болды мына жерде уже. Злюка келеді мына жерде. Кадр. Мына кадр күте тұр, артық. Мына кадр точно артық. Мына жерде міне семьяда Кроха Злюкаға мен сенің әкеңмін деп айту керек. Міне екеуі үйленеді. Содан кейін Злюка келеді да, Пышкаға өзінің сезімін айтады. Содан кейін Кроха айтады: мен сенің әкеңмін дейді. Оны түсінбей жынданған Злюка қырдың басынан әкесін итеріп жібереді. Әкесін итереді да, мамасымен махаббат болады. Содан кейін отбасына барғаннан кейін мен сенің мамаңмын дейді. Ёп твою душу! Мынау не оқиға мынау? Чё за ЛГБТ? Кроха убивает брата, чтобы отомстить за отца. Кроха өзінің ағасын өлтіреді, әкесінің кек алу үшін. Спиритизм. Семья болады, отбасы. Кроха айтады: зеленге, мен сенің әкеңмін дейді. Әкеңмін деп өзінің баласына ақыл айтып тұрған кезде Злюкаға, содан кейін екеуінің арасында жанжал пайда болады. Жанжал пайда болғаннан кейін қырдың басына әкеліп Злюка папасын итеріп жібереді. Злюка дейтін бар ғой, бір левый персонаж сияқты андай крисовать етіп кіріп кеткен бар ғой. Кроха. Кроха көріп шошып кетті елесін. Бұны істеген мына тің баласы дейді. Менмін ғой деп өзін таныстырып тұр. Мен сенің әкеңмін дейді. Кроха мен Зеленнің Злюканың арасында ұрыс болады. Зеленді қырдың басынан, Злюканы қырдың басынан лақтырып жібереді. Бірақ лақтырып жіберейін десе, тек ұрыс оған причина болып тұрған жоқ. Түсіну қиын ғой, кім кімге әке, кім кімге мама, кім кімге шеше, кім кімге әже екені түсініксіз мына жерде. Сенің әкеңмін дейді. Давай мына кадр сораны алып тастай тұрайық. Жаңағы семьяға қайтадан оралайық. Кроха екеуін ағалы інілі қылуымыз керек біз ғой. Мынау если әкесі болса, жасылдағы мына Злюка мен Кроха екеуі ағалы інілі қылуымыз керек. Екеуінің арасында жанжал пайда болады. Әкесі мен Злюка екеуі бірдеңеге болмай қалады. Содан кейін мына бәрін алып тастайық. Қырдың басына әкеледі. Әкесін Злюка алады да итеріп жібереді. Содан кейін елес болып жатқан комнатаға Кроха тұрған кезде әкесінің елесі келеді. Бұл мен ғой дейді. Қырдың басына шығады да Кроха жаңағы кімді? Злюканы итеріп жібереді. Осылайша әкесі үшін кек алады. 5 персонаж бар, ойлашы. 5-еуін ажырату мүмкін емес. Кім кімге. Мына жерде семья болады. Злюка убит своей дочерью. Злюка тұрады мына жерде. Содан кейін өзінің қызын айтады: мен сенің әкеңмін дейді. Роман болады мына жерде. Жаңағы Сизи демеймін, Серый деймін. Серый мен Пышка екеуінің арасында махаббат болады. Оны Злюка көреді. Злюка оған ешқандай қызғаншақтық танытпайды. Өйткені өзінің қызының бақытты болғанын көріп тұр мына жерде. Кроха, Зелен, мынаның барлығын не істеп жүр? Әкеңнің аузын сыйлайындар. Мына Серый, Зеленый екеуі арттарынан крисовать етіп жүреді. Крисовать етіп жүргенін көрген оның әкесі Злюка жынданып кетеді: менің қызыма не көзіне шөп салып жүрсің дейді. Жасыл қырдың басына шығарады да, Злюка оны итеріп жібереді. Итеріп жібергеннен кейін мына жерге призрактардың комнатасына келеді, не болғанын сұрауға. Бұны елес айтады: бұның бәрін істеген сенің папаң дейді. Содан кейін папасын алады да, қызы артынан итеріп жібермейсің ба әкеңнің аузы? Жасылды не үшін итеріп жіберді? Негізі көкпен махаббат қой. Екеуінің, көкпен махаббат қой. Мынаны өлтіріп тастайды. Былайынан келеді: міне мені өлтірген сенің әкең дейді. Содан кейін қырдың басына шығарады. Пышка өзінің әкесін алып келеді. Оны қырдың басынан итеріп жібереді. Сразу 2 ачивка орындадым, прикинь. Но
Он просто защищал ее. Екі ачивканы бірден орындадым. Бірінші ачивкаға бас ауыртқым келіп тұрған жоқ, өйткені мынау дейтін слишком болып кетеді уже. Кроха из люка ждут целую вечность. Оңай ғой мынау. Қазір күте тұр. Целая вечность күтіп тұрады өйсі. Баса кадр жоқ қой. Ожидание. Екінші ачивка. Екеуі де кетеді, бірақ қайтадан келеді дейді. Может бүйтеміз? Міне, мына екеуі күтіп тұрады. Екеуі күтіп тұрды, вечность. Одан кейін кетіп қалады да, айналып келіп, қайтадан вечность күтеді ма? Давай, базар жоқ. Енді 13-ші главаны өткеннен кейін бізде повести, соңғы глава, ойынның ақыр дегенде соңына жеттік. Эдгар өзінің әйелін өлтіреді. Ең басында бізде хит болған Эдгарға қайтадан келдік. Эдгар мен Ленораны енді байқап тұрмын, мына жерде бізде 6 емес уже 8 история бізде ұзағырақ болатын. Майдың қатуы енді басталады дейсің. Екеуі үйленеді. Эдгар өзінің әйелін өлтіреді. Изабель келеді. Ленораға өзінің сезімін айтады. Сезімін айтқаннан кейін Эдгарды жақсы көремін деп Ленора айтады, бетін қайтарып жібереді. Содан кейін Изабель келеді да оған у жасайды. У жасағаннан кейін виносына қосып береді. Оны Ленора ішеді. Ішкеннен кейін тағы да той болады. Тойда Эдгар мен енді сен неге әлі Ленораны ойлап тұрсың, ол өлді ғой дейді. Эдгарға вино ішкізейік, кішкене уақыт берейік, бұған кішкене ішсін. Ленораның елесі келеді да, ол Изабель деп айтады. Изабельге жынданған Эдгар у жасайды да, оны виносына қосып береді. Изабель ішіп өліп қалады. Бірақ бұл наоборот болу керек, наоборот. Бұл Эдгар әйелін өлтіру керек. Изабель у жасап Ленораны өлтіреді. Өлтіргеннен кейін міне сезімін білдірді ғой, басында білдіріп қой, содан кейін әлі Эдгарға шанс бар дейді ғой Изабель. Міне Изабель мен Эдгар екеуі махаббат болады. Махаббат болғаннан кейін елестердің комнатасына келеді. Бұл жерде Ленораның елесі айтады, Изабель бұл бұлықтың бәрін бұлықтырып жүрген дейді. Эдгар у жасайды да өзінің әйелін өлтіріп тастайды. Ең соңғы главада манағы персонаждардың барлығы қайтып келді. Мына жерде бізде герцог бар, герцогиня, детектив, король, бәрі бар мында. Герцог, значит, детективке өлтіреді, чтобы түрмеден қашып кету үшін. Залда герцог білеміз, өзімен өзі тұрады. Содан кейін пистолет комнатаға келеді да, король не істеймін дейді мына жерде. Герцог пен король әңгіме айтып тұрады ғой мына жерде. Екеуі демократиялық бірдеңе экономика туралы әңгімелерді қозғап жатқан кезде, мына жерде герцогиня қарағысы келмейді екен. Герцог барады да өзінің пистолетін жақсы көреді, орнынан алады. Бұл манағы дворецкий сияқты емес. Қара, енді қара. Герцогты алып тастаймыз. Герцог король жаңағы герцогтың үйіне қонаққа келеді. Қонаққа келген сәтте герцогиня корольға басы кетіп қалады. Өйткені герцогиня бұның королевасымен әлі служанкасы бар екенін білмейді. Корольдің түрін қараңдар, кішкене әбір шығып қалды. Салға келгеннен кейін король айтады, сенің әйелің маған жоқ, өтірік айтам. Пистолет, может, детективпен екеуі махаббат бола алмайды. Күте тұр, міне сезімін білдіріп тұрған кезде корольға мынаның артында герцог қарап тұр. Или наоборот істейік. Герцог қарап тұр, міне. Уже герцог мынаған герцогиняға жынданып тұр. Барады да пистолет комнатадан герцог пистолетін алады. Ол корольді өлтіріп тастағысы келеді. Содан кейін залға келеді, король тұрады, герцогиня кухняға дастархан жасауға кеткен кезде герцог келеді да корольді атып түсіреді. Өйткені біздің герцогтың пистолеті бар, іші обязательно оқталып тұрады. Ол неше рет өлтірдік біз уже бұл пистолетпен. Ары қарай оқиға қалай кетеді? Свидетель болады. Мына жерде қайтадан қояйық. Уже свидетельдің орнында детектив тұрады. Детектив корольді атқанын көреді. Корольді атқанын көргеннен кейін залға келіп, жоқ, пистолетті герцог орнына қойып қояды. Пистолеттің қолының іздерін көреді. Пистолетті орнына қоямыз? Жоқ, орнына қоймайды. Өйткені біз әлі детективті атуымыз керек. Свидетель бізде бар. Бұл жерде міне екі көзі шығып корольді атқанын көріп қойды. Содан кейін зал болады. Залға детективті алып келеміз. Герцог. Неге герцогты сразу корольді өлтірген үшін сенің бас бостандығыңнан айырамыз дейді.
детектив айтады, сіздің күйеуіңіз герцог корольді өлтірді дейді. Бұған сенбеген. Мына жерде тағы да міне герцог тұрады. Мына залда тұрған кезде детектив келіп герцогиняға айтады. Мына жерде герцогтың көзі шошып кетеді, банк болып, мен не түрмеге барам ба дейді. Залға шығады да герцог детективті атып тастайды. Чё там? Маған 4 история бер, хоть 6 беттен тұратын, 8 беттен тұратын бер, құрастырып береміз ғой, не әңгіме? Злопамятная жена. Манағы ведьма, принц, Снежка барлығы келді. Әйтеуір басқа жақтан король парольдар қосылып кеткен жоқ. Үйлену тойы болады. Принц пен Белоснежка үйленеді. Күте тұр, мына жерде неверный муж наказан. Неверный муж наказан. Я. Примерно сценарийді өзім көз алдыма елестетіп тұрмын. Міне үйлену той болады. Принц пен Снежка үйленеді. Содан кейін мына жерде айнадан ведьма сұрайды, ең әдемі кім дейді. Жоқ, мына жерде Белоснежка дейді. Бірақ Белоснежка мына жерде бізде оживление болмайды ғой, да? Менің білуімше мынау екеуі ғашық болады, содан кейін бұл принцессаны, ведьманы сүйеді, оны Белоснежка көреді да пистолетпен атып түсіреді деген десем, пистолетпен атып түсірмейді екен ғой. Пистолет жоқ екен ғой, мен герцогтан әлі шыға алмай отырмын. Содан кейін орманға келеді. Ведьма мынаған жынданады. Белоснежка, сен неге ең әдемісің деп. Ведьма жасайды. Мынан қара. Күте тұр. История қалай кетіп жатыр? Міне, екеуі үйленеді, үй болады. Содан кейін мына жақта орманның кішкентай үйшігінде ведьма сұрайды айнадан. Әдемі кім дейді? Әдемі сен емессің, Белоснежка бар дейді. Одан кейін котелға барады да өзін обратно мыстан кемпірге айналдырады. Орманға келеді, Белоснежканы құрбақаға айналдырады. Принцпен, жоқ, қайтадан котелға келеді. Ведьма өзін қайтадан сұлу қызға айналдырып алады. Айнаның алдына келеді, ең әдемі кімсің? Енді әдемі болмайсың ба сен? Ең әдемі кім десе принц деп жауап береді. Принцке жынданып кетеді да. Одан кейін ведьма келеді да принцке айтады, сен талбан, қалай әдемісің? Қазір сен де аламды құрбақаға айналдырып жіберем дейді. Бірақ жоқ, мына жерде құрбақаға айналдыру үшін бізде кадрлар жетпейді. Мынаны әлі кемпір қылу керек. Екеуі сүйіседі. Сүйіскеннен кейін мына жерде принц құрбақаны сүйеді. Құрбақаны сүймеймін, өйткені құрбақаның жүрегі жараланып қалды. Маған мынаның наказаниясы керек, бұның көтін айыру керек. Өйткені бұл неверный. Мынаны қара, кім көрінгенмен сүйісіп көшеде әкесінің аузы. Енді екеуің сүйістіңдер ғой, неге сен? Принц келеді, әдемі ба дейді, әдемісің дейді. Так, мына историяның бәрі фуфло сияқты кәдімгідей бар ғой. Мына жерде уже біраз зат шатасып кеткен сияқты. Так, свадьба үйлендіреміз, Снежка принцпен. Жоқ, давай бет істеп көрсек қалай болады? Белоснежканы алып тастаймыз, ведьма екеуін махаббат қылып қойсақ. Екеуі махаббат болып жүреді. Айнаның алдына ведьма келіп сұрайды, ең әдемі кім дейді? Ең әдемі Белоснежка дейді. Содан кейін оған жынданып кетеді да орманның ортасына бірінші котелға келеді. Көзін қайтадан ведьма қылады. Ведьма қылғаннан кейін орманның ортасына барып, Белоснежканы құрбақаға айналдырып жібереді. Орманға келіп, принц өзімен өзі жүрсе, алдынан Белоснежка шығады. Мені сүйсең, мен әдемі принцессаға айналып кетем дейді. Содан кейін мына екеуі принц алады, Белоснежканы сүйеді, және де үйіне мыстан кемпір қайтып келеді. Қайтып келгеннен кейін мен әдемім ба деп сұрауға келсе, жоқ, сен әдемі емессің. Әдемі мына жерде Белоснежка бар деп қайтадан бетін қайтарып жібереді. Мынау не ойлап қалады, мынау не махаббат болып кеткен ба екеуі дейді. Орманға қайтадан келеді, принц жүрген кезде ведьма келіп оны құрбақаға айналдырып жібереді. Міне осылай неверный муж наказан. Церемония дейді. Прикинь, церемония. Ары қарай тағы неше беті бар, мынау последний часть емес па? Қазір ары қарай тағы не болатынын көреміз. Любовная революция. Рыцарь мен служанка, мына екі басқаратын билік басындағы маса өздері билікке отырып алады. Роман болады. Король мен королева екеуі саябақта жүрген кезде служанка қарап тұрады. Служанканың настроениесі жоқ. Давай бүйтек, сәл ойлану керек. Рыцарь мен служанка мына екеуін өлтіру үшін қандай сценарий жазуым керек мен? Королева мынаны өлтіргісі келіп тұр, қырдың басына шығарады да, служанканы королева үтер жібереді. Ё-моё, жоқ, күте тұр, бізге екеуі керек. Мынау әлі өлмеу керек. Пленге барады да, пленге служанканы королева алып тастайды. Сен менің күйеуіме что-то қырындап жүрсің, көзіне шөп салуға итермелеп жүрсің дейді. Пленге алып атқан жерден рыцарь келеді да, служанканы шығарады. Бұның бәрін королева істеген дейді. Қырдың басына апарады, қырдың басына апарғаннан кейін міне бірінші өлім бар бізде. Служанка королеваны итер жібереді. Мына жерде роман болады. Служанка мен король екеуі бірге жүреді. Пленге корольді аламыз. Жоқ, рыцарь
рыцарь, твою душу. Неге сен қыз болып туылмадың дейді. Маған қыздар ұнайды дейді. Рыцарьдың жүрегі жараланып қалады. Не үшін жараланып тұрғаны белгісіз. Мынаны пленге кім алады? Енді мына жерде, күте тұр. Король сен күте тұр. Екеуі мына рыцарь служанканы құтқарды ғой. Енді служанка рыцарь, тупой. Қырдың басында тұрған кезде, король тұрған кезде, королева артынан шошытпайды екен. Онда битек, мына жерде служанканы алудың орнына сен бәрі қырдың басынан былайынан қаша тұрыңдар, әйтпесе өліп қаласыңдар. Корольді пленге алсын. Жоқ, сен тұра бер мына жерде. Корольді пленге алсын, королева. Служанка келіп құтқарсын. Служанка бұл королева деп айтады. Қырдың басына шығарсын да, королеваны король итер жіберсін. Күте тұр, итермесін. Бұны әлі рыцарьмен қосуымыз керек, екеуін ғашық қылу үшін. Королеваның өзін король пленге алсын. Пленге алғаннан кейін ол пленнен рыцарь келіп құтқарады. Екеуі бір-біріне ғашық болады. Содан кейін қырдың басына апарады. Қырдың басынан корольді королева итер жүрсін. Королеваны служанка итер жүрсін. Бірақ, міне роман болып атқан жерден служанка, король болды ғой міне. Рыцарь и служанка екеуінде өлтірді. Жоқ. Мына жерде королеваның орнына рыцарь итер жүрсе қалай? Міне рыцарь мен служанка екеуі өлтірді де, ары қарай билікті өздерінің қолына алып алды. Так, дальше что? 59, 60 қайда? Не изатты орындамадым мен, айтшы ал. Профессор, әкең ауыз сыйлайын, профессор. Дракон тағы өлу керек екен мана жерде. Бернард қайтадан орнына түседі. Драконды көреді мына жерде, содан кейін профессорге барады. Мен дракон көрдім дейді, ол пистолетті береді. Давай онда битик. Орманға келеді, Бернард баронды атып түсіреді. Міне, драконды да өлтірдік. Мана мен қалай көрмей қалдым, белгісіз, неизвестно. Церемонияны ашамыз ба, ашпаймыз ба? Давай. Тәжді мында қою керек екен. Церемония, сонымен болды. Осымен кітап біткен сияқты бізде, походу. Тәжді өзінің орнына қойдық, ертегіні аяқтадық анық-қанығымен. Бірақ бізде мына жерде құлыптың ашылғанын көрдік. Конец. Замечательно. На этих страницах вы написали историю о любви, о мести и интригах. Вы доказали, что вы достойны короны и название сказочник. В общем, ертегіні айтуға достойный сказочник екеніңізді дәлелдедіңіз дейді. Пришло время отложить эту книгу, размыслить о разнообразии возможного. Таңғара, конец басылмайды, прикинь? Келесі бет. Ромео и Джульетта. Вертер зловещий, ё-моё. Прикинь. Кітап әлі біткен жоқ. Демек біздің ойын ары қарай жалғасады. Жалғасы бар мына жерде, прикинь. Мына жерде сызып конец дегенді баса қойын деп едім, прикинь, басылмайды. Тупо. Мына жерден ары қарай оқиға тағы да бар. Давайте, достар, осымен видеоны аяқтайық. Подписаться басыңыздар, лайк басыңыздар, видеоны толықтай көруді ұмытпаңыздар. Тағы да осы видео қызық болған болса, жалғасын күтсеңіздер, комментарийға қызықты қылып жалғасын күтеміз деп жазып кетсеңіздер болады. Сіздермен бірге болған амандық, қош сау болыңыздар. Біз ары қарай, өтірік айтам, ары қарай кіре алмайды екен біз. Жалғасы жоқ екен. Осымен әлі шықпаған сияқты жалғасы. Если бар болып отса көрерміз.